тұратын талайын, өнерпаздың сарайын. Ассалауму алейкум, айтыс құмар ағайын. Қолым алып менінді қутақтайды сабайын, амандасып сіздермен сары қызға қарайын. Үх жаным халқым ай, аузыма сөз сал құдай, айтыс деген өлмесін ең тамаша салтым ай. Үх жаным халқым ай, аман болшы жалпың ай, біздің қазақ байғалық ең кедейі жарты бай. Жалт еткенде жанарың жалт бұрылып қарадым, күлімдесеу сары қыз күн екен деп қаламын. Бұрымың мен аулайсың, қылығың мен баурайсың, бір қарасам сапсары сары гүлден аумайсың. Эх сары балдай қыз, қыз болғанда қандай қыз, тағдырыңды сар бидай диірменге салмаймыз. Эх жаным күндей қыз, күнекеймен бірдей қыз, қол ұстасып екеуміз неге бірге жүрмейміз. Белді бекем будым ба, көлден қазды қудым ба, анаңыздан сары қыз мендік үшін тудың ба, қанша саған сөз айттым сұрауы бар судың да. Қарананды күймеген болып өттің сүймеген, қаранан деп еркінге тілің бекен түйреген. Булочкамсың қамырын жұмыртқамен илеген. Эх жаным балдай қыз, қыз болғанда қандай қыз, тағдырыңды сар бидай диірменге салмаймыз. Шубы кисе тоңбаған, достан жақын болмаған, ұстамасың қолыңнан басқа жігіт оңбаған. Арусың ғой еркектер қолынды ұстай алмаған, қол түгілі тәніне еркек шыбын қонбаған. Эх жаным сары қыз, бәрімізге дәрі қыз, осыншалық сұлусың саған құрбан малымыз. Кезегіңді берейін, ал ендеше алыңыз. Бұлағам қармағыма түсіп отыр, құшағына отты жырын құшып отыр. Арыстандай айбаттанар деп отырсам, қасымда сығырайып мысық отыр. Алтын балық көргендей мына мені, жегісі кеп тісі де қышып отыр. Үстіне еркек шыбын қонбаған деп, ойларының сырты бүтін ішіп отыр. Қай шыбынды мензегенін Құдай білет, қаһарым тек біреуге түсіп отыр. Дәл қазір қасымдағы қара шыбын ызыны мен қанымды ішіп отыр. Бисмиллах сөзді бастайын, жүректен төгіп шалынан, алдына келіп тектелдің ағымнан енді жарылам. Сырғалын келді алдыңа, жыр уызына жарыған. Сіздердей жұртын дидарын бір күн көрмесем сағынам. Қыздарың сұлу қиылған, ұлдарың батыр бағылан. Төріне келдім тектелдін, алтала жұрты таныған. Алқалы жұртым армысын құт қонып қызырдарыған.
мыналай сұлу сөз сарқылмақшы. Сабыр етіп әліптің артын бақшы. Бұл ағамыз қайтып келіп айтысыма мені менен жұп болып көркімді ашты. Бір қуаныш қайта келіп ұлдарыңыз көрермен көңілінің өртін басты. Күйеуден қайтып келген қыздан көрі айтысқа қайтып келген еркін жақсау айы. Сөзіне болып жүрген көріді шақ, ән айтып айтыс қудың сері қысап. Сені бір керемет деп ойлау шедім жүргенде әншілікпен жолынды сап. Бірақ та бұл жобада жұп болған сон қадалдың ғой марал көрген бір ғысап. Көз алдымда сүйкімінді кетірдің ғой сасығау жиын құлдың өзі ғысап. Қайда барсам алдымнан шыға бердің үш күн бойы қорқыттың көрі ғысап. Ай-ай-ай. Дедің ғой мына маған сасық ауыз. Бибігүл сіз бұлайша тасымаңыз. Ауызымның сасықтығын қайдан білдің? Нен айтқын кеп отқанын ашыбаңыз. Олабай өлең деген өсектесе айтты ғой деп таңғалып бас ұрамыз. Жұлдызды аспан астындағы сырымызды жұлдыздар айтысында ашудамыз. Астыңдағы атыңа сенбе деген бәрін айтып қойдың ау ашық ауыз. Ал енді бұл еркінді көзгілерсің, демеймін шабытыңыз езгі көрсін. Үш күн бойы мақтадым жақпадым ау, қанша күн сезімімді езгілерсіз, езгілерсің. Жұп боп жүрсең алысқа апарады, жалғыз жүрсең әрине тез жүресің. Бейбігіл-ау дәл мынау мінезіңмен тәкәппар екеніңді сездіресің. Бүйте берсең төлегенді түңілдіріп бекежанның өзінде бездірерсің. Жаныма сезім шырын тамған кезде қарайын қасымдағы ұжанған көзге. Мен сені қашандағы сыйлап өтем. Әйелімнен бөлек боп қалған кезде бибігүл жан жүрек болса шында сенде қашпағын жақсы көрген жаннан безбе. Мен сені шыныменен жақсы көрем. Тілемеймін өмірде арман дөзге. Өлердегі сөзімді айт қыздың ау, өлуге 70 жыл қалған кезде. Елінбей айтыстағы тұғырымыз
біздерге тасталды ғой құрығыңыз. Айтып қойды ашық ауыз барлығын деп, ағамның болмады ғой жырығымыз. Жеңгеме жетсе егер бұл әңгіме, жанағы әзіліңді түсінбей қап, жазасыз қалмайды ғой қылығыңыз. 70 жылын бұлай тұрсын ашуланса, 7 күнге жетпейді ау ғұмырыңыз. Ағам, мен түссем дағы дауыл егеске, қызыңыз бір шама бар дегеске, әйелі бар бекежанға тап болдым ғой, масадай мазамыздау алды емес пе? Қаршадайын қыздан аға аулақ жүрші, айта-айта жағымыздау талды емес пе? Төлегеннің түнілетін тұқымы жоқ, қосабада барлығы өлді емес пе? Безінетін жігіттерін безе берсін, тау балам өзім ақжан дерекше. Саған қолым жетпеді деп отырған ағамның мына түрі сор емес пе? Бекежан, мен төлегенін бұлай тұрсын, мына сізден құтылсам болды емес пе? Ой, тебіреніп сөйлесем ұлтым жайлы, қалайша асау жүрек бұлқынбайды. Отан деген отбасыдан басталады, бұл тұста айтайыншы жұртым жайды. Отбасының құндылығын қадірлесек, қазаққа қайғы жұтар күн тумайды. Өзі үлгі бола алмаған әкесінің ақыл ғып айтқан сөзін кім тыңдайды? Анасының тәлімін көрген қыздың иығынан қоспырымы қырқылмайды. Қырық үйден тыйымды көрмеген қыз түнгі клубта есіріп жыртындайды. Елім деп емірінер ерім болса, ешқашанда жұтпайды ғой ұлтым қайғы. Түтінін тұтатпаған отауыңнан тізгініңді ұстайтын ұлтым айдау. Аманына айтыстың, сен едің аға жараған, әншілік қуып әкеден ақым боп туған анадан. Әнінді сүйіп тыңдайды осында тұрған бар адам. Бір тілек сізге арнайын, айтыса бердік манадан. Айырмасыншы бағынан аузына алаш қараған. Халықтың бізді айтысқа қосқан беті, қашпасын қарындастың ақ сәулеті. Жаспын ғой бекежансың деп айтасың, сөзіңнің көрінгендей астар беті. Жаспын ғой деп баяғылы айтып жатсың, бұл қыздың жиырмадан да асқан беті. Жас жайлы мақтанумен айта берме, сен 94 әйелім 97 ой. Жаным сұлу қыз, жанымызға жылу қыз, әдемі екен түріңіз, керемет ау үніңіз. Үш күн бойы ән салдым, қадірімді біліңіз. Өмірде де болса екен өнердегі жұбымыз. Сөйлә
сөйлесейік оңаша, ал ендеше тұрыңыз, ана жаққа шығыңыз.